сәлеметсіздер ме балалар бүгін біз айнымалы тоқ бөлімін оқуды бастаймыз сабағымыздың тақырыбы еріксіз электромагниттік тербелістер айнымалы тоқ Сабақты мақсаты бүгін біз сіздермен еріксіз электромагниттік түсінігін еске түсіріп период жиілік кернеудің тоқтың максимал мәндерін және әсерлік мәндерін электр қозғаушы күш сияқты физикалық шамаларды пайдалана отырып айнымалы тоқты сипаттауды үйренеміз бүгінгі сабақта сіздер танысатын жаңа ұғымдар айнымалы тоқ айнымалы тоқ жиілігі тоқ пен кернеудің максимал мәндері тоқ күші мен кернеудің әсерлік мәндері біз сіздермен еріксіз электромагниттік тербелістер сияқты ұғымдармен танысқанбыз сұрақ еріксіз электромагниттік тербестер дегеніміз не электр тізбегінде сыртқы қорек көзінің айнымалы электроқозғаушы күші әсерінен болатын тоқ күші мен кернеудің периодты өзгерістері еріксіз электромагниттік тербелістер деп аталады электр тізбегінде еріксіз тербестерді орнату үшін айнымалы кернеуді беру керек у тен у м косинус циклдік жиілік көбетілген т тізбекте орнатылған еліксіз электромагниттік тербестерді айнымалық тоқ ретінде қарастыруға болады бұл жағдайда кернеу мен тоқ күшінің модулі және бағыты бойынша да периодты түрде өзгереді сонымен уақыт өте келе шамасы да бағыты да периодты түрде өзгеретін тоқ айнымалы тоқ деп аталады айнымалы тоқтың тұрақты тоқтан артықшылығы өте маңызды әсіресе оның практикалық қолдануында барлық электр аспаптарында тұрмыстық және өнеркәсіпте айнымалы тоқ қолданылады айнымалы кернеу мен тоқ күшінің энергия жоғалтпай кейін ауқымда түрлендіруге болады сондай ақ іс жүзінде айнымалы тоқ электр энергиясын ұзақ қашықтыққа шығыншы жеткізуге мүмкіндік береді айнымалы кернеу өткізгіштердің ішінде айнымалы электр өрісін тудырады ол электрондардың қозғалысын жасайды сол себепті тоқ күші де периодты түрде өзгереді тоқ күші мен кернеудің лездік мәндері белгілі бір уақыт кезінде ом заңына бағынады R кедергісі кедергісімен тоқ көзінен және айнымалы кернеуден тұратын тізбекті қарастырайық у тен у м косинус цикілдік жиілік көбетілген тұ. мұндағы у м кернеудің максималды амплитудалық мәні и тен у бөлінген р ом заңын біле отырып жазамыз и тен у бөлінген р тен у м косинус циклдік жиілік көбетілген тұ бөлінген әр тен и әм, косинус цикілдік жиілік көбейтілген т и тен и әм, косинус циклдік жиілік көбейтілген т мұндағы и м тоқ күшінің максималды амплитудалық мәні и эм r. у р тоқ күші мен кернеудің айнамалы мәндеріне арналған өрнектерді ескере отырып у тен у м косинус секілдік жиілік көбейтілген т и тен и м косинус секілдік жиілі көбейтілген т қорытынды жасауға болады активті кедергісі бар тізбекте тоқ күші мен кернеудің тербеліс фазалары бірдей және бір мезгілде ең жоғарғы және ең төменгі мәнге жетеді кернеу мен тоқ күшінен басқа айнымалы тоқ жиілік және периодпен сипатталады тоқ күші мен кернеу тербелісінің жиілігі уақыт бірлігіндегі тербелістің толық санына тең нью герц. тербеліс периоды тоқ күшінің немесе кернеудің толық бір тербелісіне кететін уақыт т тен әс. біздің үйімізге жарық беретін электр желісіндегі заводтар мен фабрикалардағы айнымалы тоқтың жиілігі елу герц бұл жиілік стандартты деп аталады біздің елде ғана емес айнымалы тоқтың қуатын белгілі формула бойынша есептейміз п тен и квадрат r тоқ күші үшін өрнекті қоямыз и тен и м секілдік жиілік көбейтілген т п и квадрат р косинус квадрат секілдік жүйелік көбейтілген т орташа қуат келесі формуламен анықталады p тең и квадрат р бөлінген екі бұл жүктемеде айнымалы тоқтын ағу кезіндегі сияқты қуат бөлінетін тұрақты и а күшін белгілейміз ендеше п и а квадрат р өрнекті салыстырып п тең квадрат р бөлінген екі және p тең квадрат р аламыз иа тен и бөлінген тұбырасында екі айнымалы тоқ күшінің әсерлік мәні иа деп айнымалы тоқ өткізгіштің шама жылу мөлшерін бөліп шығарса өткізгіште соншама уақыт дәл осындай жылу мөлшерін бөліп шығаратын тұрақты тоқ күшіне тен шама Осыға нұқсаз, кернеудің әсерлік мәні келесі формуламен анықталады УА, УМ бөлінген тұбырасында 2. екі тұқ күші мен кернеудің әсерлік мәндері үшін ом заны әділ электр өлшеуіз аспаптары тоқ күші мен кернеудің тиімді әсерлік мәндерін көрсетеді есепті қарастырамыз есеп қалалық электр желісіндегі кернеу уақытқа байланысты Уатты тен 220 косинус 100 пи көбейтілген т Зандылығына сәйкес өзгереді желідегі тоқтың тербеліс жиілігін кернеудің амплитудалық ум және әсерлі уа мәндерін анықтандар. есептің қысқаша шартын жазамыз берілгені уат тен 220 косинус 100 п көбейтілген т кернеу үшін теңдеуден көрініп тұр циклдік жиіліктен 2π ньютен 100π демек ньютен 50 герц косинус мәнінің алдында кернеудің максимал мәні тұр ом-тен 220 вольт әсерлік мәнді формула бойынша анықтаймыз уа тен ом бөлінген түбірасында 2 тен 200 бөлінген тұбырасында 2, тен 141 бүтін 10-нан 4 вольт. Жауабы Ньютен 50 герц, УМ 200 вольт, УА тен 141 бүтін 10-нан 4 вольт. Өзінді тексер өздік жұмысына арналған тапсырма, есеп, айнымалы тоқ тізбегіне қосылған вольтметр, Өтен 220 вольт, көрсетіледі ал амперметр и 10, 100 жүз ампер тізбектегі тоқ күші мен и м мен кернеудің у м амплитудалық мәнін есептеңдер өз жауабыңызды берілген жауаппен салыстырыңыз берілген дискрипторлар бойынша өз жетістіктеріңізді бағалаңыз тақырыпты өздігіне меңгеруге арналған ақпараттар көздерінің тізімі үй тапсырмасы тақырып бойынша білімдерінді қалыптастыру үшін ұсынылған сілтемені пайдаланып таңдау бойынша екі есеп шығарыңыз сонымен сабағымызды қорытындылай келе электромагниттік тербелістер түсінігін еске түсіріп период жиілік кернеудің тоқтың максималды және әсерлік мәндерін электр қозғаушы күш сияқты физикалық шамаларды пайдалана отырып айнымалы тоқты сипаттауды үйрендік осымен сабағымызды аяқтаймыз келесі сабаққа дейін сау болыңыздар